Той үстінде тәтті күнде, тәтті күнде, жас жұбайлар шат күлімдер, шат күлімдер. Құрметті ағайын, туыс, бауырлар, құда жекжат, дос жарандар, әріптестер. Сіздерді ұлымыз Марғұлан мен келініміз Ұлдананың үйлену тойына арналған салтанатты ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Той салтанаты 31 тамыз 2023 жылы сағат 17:00-де басталады. Мекен жайымыз: Сарқан қаласы, Әуезов көшесі 87, Гранд Холл мейрамханасы. Той иелері: әжесі Алтын Емілбай, әкесі Нұрданғазы Мекебек, анасы Гүлнар Нүсіп. Келіңіздер, қуанышымызға ортақ болыңыздар. Тойламаққа келді бүгін көп қауым.